Әрлік күн, біз бұл сабақта товарға базарат жасап үйренеміз. Егер товарыңыз ұнамай қалса, размер келмей қалса, базарат жасауға болады. Міне осы батырманы басамыз. Бірінші біз осы товарды суретке түсіріп алайық. Содан кейін мінекей барлығын көрсетіп отырамын, соған қарай жасайсыздар. Осы батырманы басамыз, бұл базарат деген. Екіншісін таңдаймыз, бұл бізде причина. Ұзақ доставка деген таңдайық біз. Мына жерде біз товардың атын жазамыз, сол үшін переводчик бізге көмекке келеді. Мына жерде мен телефонды чехол деп жазып қойғанмын уже. Қытайшасын копировать етіп, осы жерге вставить етеміз. Және бізден сол товардың суретін сұрайды жаңағы, скрин жасаған фотоны осы жерге қоямыз. Мінекей, осылай толтырғаннан кейін астында қызыл батырманы басамыз, бізде возврат жасалады. Және 2-3 күнде төлем жасаған карточкамызға ақша түседі. Осылай возврат жасайсыздар. Бұл жерде бір ескеретін нәрсе, сіздердің товарларыңыз грузовикке өтпей тұрып, возврат жасап үлгеру керексіздер, міне төбеде грузовик тұр.